қарағанды облысының шет ауданына қарасты ағадыр кентінде ветеринарлар тазы иттерді аяусыз атқан бұралқы иттерді жою кезінде мамандар құмайларды да қырып салған болған жайттың жазбасы әлеуметтік желіге тарап табиғат жанашырлары кінәлілерді жазалауды сұрады аудан әкімдігі ветеринарлық станция қызметкерлері тұрғындардың шағымынан соң бұралқы иттерді жойған дейді себебі бұған дейін ағадыр кентінде қаңғыбас иттер адамдарға шабуылдаған алайда олардың тазыларды да атып тастаған анықталды енді осы оқиғаға байланысты қызметтік тексер жүргізіледі